Selametsizbe. Halkaralık turizm 191 toptun studentleri. Men ekonomika ğılımı kandidatı kamsızdık profesör Мизамбекова Жамиля Каспиевна. Halkaralık turizm de kasperlik hizmetinin negizderi pannen ders berem. Sizlerin topu. Birinci ders, birinci, ikinci haftada okulat. Jospar boyunca. Birinci dersin atauı halkaralık turizm, sırtta ekonomikalık katnastardın nısanı retinde. Birinciden bastaytınımız kırspeden, sosun birinci dersin halkaralık turizm, sırtta ekonomikalık katnastardın nısanı retinde karastırılatın üç sırak karastırırız. Birinci, halkaralık turizmdegi damıtu sayasatının maksatları men kaidaları. Екінші, халықаралық туристік нарық тауар ақша экономикалық категория ретінде. Үшінші, халықаралық туризмді дамыту саясатының мақсаттары мен қағидалары. Осы пәнге бірінші кіріспе. Қазақстан 2030 стратегиялық бағдарламасында еліміздің келешектегі дамуына айқынды бағдар бергені мәлім. Ол осы орайда ел экономикасында өсіп өркендеуіне айтарлықтай үлес қосатын бір сала туризм екеніне бүгінде көз жеткендей. Жиһангерлік және саяхатшылық адамның танымдық жүйесін кеңейтетін қазіргі замандағы ғаламат мүмкіншілігі бар пайдасы шеш ететін келетін біз әлі толық игере алмаған саланың бірі екендігі баршамызға белгілі. Бүгінгі туризм, яғни жиһангерлік және саяхатшылық бұл мемлекет пен қоғамның экономикалық әлеуметтік дамуының тұлғаның жан-жақты қалыптасуының маңызды факторы. Сондықтан туристік қызмет көрсету нарығында мүдделері мемлекет министрліктер мен ведомстволар уәкілетті органдардың туристік компаниялардың фирмалардың және жеке кәсіпкерліктің күш мүмкіншіліктерін жұмылдыруға біріктіруге ықпал жасау Қазақстан Республикасының туризм және спорт жөніндегі агенттігі жұмысының күн тәртібімен берік орын алған. Туризм әлемдік экономикада басты рөлін бірі атқарады. Осы халықаралық туризмді кәсіпкерлік қызметтің негізі пәнін оқыту мақсаты халықаралық туризмнің даму тарихы және он кезеңдері жетілдіру бойынша ғылыми әдістемелік тұжырымдалған тәжірибелік маңызы бар ұсыныстар әзірлеу болып табылады. Осы мақсатқа сәйкес келесі міндеттер қойылды. Халықаралық туризмнің даму тарихын, халықаралық туризмнің даму кезеңдерін, халықаралық туристік фирмалар қызметін талдау негізінде олардың мәселелері мен даму келешегін айқындау. Келесі халықаралық туризм мен Қазақстандағы туризмді салыстырмалы түрде қарастыра отырып, тақырыпты зерттеу. Туризмнің қазіргі индустрия табысы жоғары және серпінді дамып келе жатқан қызмет көрсетулердің халықаралық сауда сегменттерінің бірі болып табылады. 2009 жылы халықаралық туризмнің үлесі экспортта шығарылатын дүниежүзілік табыстың 8% қызмет көрсету секторы экспортының 37% құрады. Осы көрсеткіштерді жазып алыңыздар. Туризмнің түскен табыс мұнай өнімдері және автомобиль экспорты табысынан кейін тұрақты үшінші орында келеді. Мұндай 10 үрдіс жаңа мың жылдықтың бас кезінде де сақталады деп күтілуде.
Әлемдік туристік нарығында дәстүрлі аудандары өзінің рекреациялық сиымдылығын шегіне іс жүзінде жеткендік пен туризмнің өсуі туристер баратын жаңа аумақтар есебіне басым дамитын болады. Осыған байланысты Қазақстанның әлемдік туристік нарығында өзінің лайықты орны табуға бірегей мүмкіндігі бар. Dünya turistik yum ki DTÖ deb jaramız sarapçılarının bergen bağasına karaganda belsende bet beyineni aykındau sayasatın jürgüzü jılına orta esepen 2,5% kelu turizmin köbeytuge mümkündük beredi. Bul halkta жұмыс пен қамтуға, бюджетті толықтыруға, шағын бизнесті дамытуға және туристік инфрақұрылымды құруға игі ықпал жасайды. Туризм жалпы алғанда мемлекеттің экономикасына үш өн нәтиже береді. Бірінші, шетел валютасының құйылуын қамтамасыз етеді және төлем теңгерімі мен жиынтық экспорт сияқты экономикалық көрсеткіштерге оң ықпал жасайды. Екіншіден, халықтың жұмыспен қамтылуын көбейтуге көмектеседі. Жаңа айтқанда дүниежүзілік ұйым және саяхат кеңесінің бағалауы бойынша туризм өндірісінде құрылатын әрбір жұмыс орнына басқа салалар табылатын 5'ten 9'u deyin жұмыс орны келеді екен. Туризм тура немесе жанама түрде экономиканың 32 саласының дамуына ықпал жасайды. Үшінші нәтиже елдің инфрақұрылымының дамытуға жәрдемеседі. Туризм елдің тұтас аударының экономикасына белсенді әсер етеді. Турист саласындағы шаруашылық жүргізу субъектілердің құрылу және жұмыс істеуі жол көлігін, сауданы, коммуналдық, тұрмыстық, мәдени, медициналық қызмет көрсетуді дамытумен тығыз байланысты. Сөйтіп, туризм индустриясы басқа экономикалық секторлардың көпшілігімен салыстырғанда неғұрлым пәрменді мультипликаторлық тиімділікке ие. Туризмнің жылдам және тұрақты өсуі оның қоршаған ортаға экономиканың барлық секторлары мен қоғамның әл ауқатына күшті әсерін назарға ала отырып үкімет Қазақстанның ұзақ мерзімдік даму бағдарламасында туристік саланы басымдық ретінде белгілейді. Осы тұжырымдама туризм саласында тұтас мемлекеттік саясатты қалыптастыруда Қазақстанда қазіргі заманғы бәсекеге қабілетті туризм индустриясының құқықтық, ұйымдастырушылық және экономикалық негіздері қалыптастыруды көздейді. Бірінші сұраққа келсек, халықаралық туризмді дамыту саясатының мақсаттары мен қағидаттары. Екінші сұрақ, бірінші дәрісте қарастыратын халықаралық туристік нарықта орақша экономикалық категория ретінде. Бірінші сұраққа,
Халықаралық туризм бұл мемлекеттің дамуында үлкен рол атқаратын қиын да бірегей құбылыс. Халықаралық туризмнің әлемдік сауданың және ұлттық экономикасының дамуына әсері жоғары дәрежелі мәнге ие. Әр бір мемлекеттің сыртқы экономикалық айырбасы, валюта негізінде көрінетін сыртқы саудасы, экономикалық қызметінің негізгі сферасы болып табылады. Халықаралық айырбас теориясы және мемлекеттердің сыртқы сауда процесіндегі нәтижелеріне байланысты шарттар мен факторларын қарастырады. Сыртқы сауда қызметтеріне қатысты бұл теорияның жалпы қағидалары турист мен айырбас жасау ерекше нысанына әбден келеді. Экономистер ішкі туризмге қарағанда халықаралық туризмге көңіл бөлген. Олар мынадай шешімге келген. Яғни төлем балансы, мемлекеттің төлем балансы, тауарлардың айырбасы қалай әсер етсе, туристік қозғалыс та сондай әсер етеді. Сондықтан да халықаралық туризмді сыртқы экономикалық қатынастардың бір түрі ретінде және сыртқы сауданың ерекше нысаны ретінде түсіндіруге болады. Халықаралық туризм сыртқы экономикалық қатынастардың нысаны ретінде өзгеше белгімен ерекшеленеді. Олардың негізгілері әлемдік нарықта сату, сатып алу құралдары ретінде тікелей сыртқы сауда айырбасына қабілеттілігі жоқ тауарлар мен қызметтер болып табылады. Саяхатшыны орналастырумен байланысты көрсетілетін қызметтерге мейманхана, тамақтану, экскурсия, төсек орны, жуу, тазалау, тағы басқа тауарлық сипат тән. Бұл жерде тауарлар мен қызметтер ғана сатылып және сатылып алынбайды. Сонымен қатар табиғи және әлеуметтік экономикалық туристік рекреациондық ресурстар да сатылады және сатылып алынады. Бірақ бұл сауда саттық та олар дәстүрлі экспорт кезіндегідей территориядан алшақ етпейді. Шетелдік туризмнен түскен валюталық түсімдер ішкі туризмнен түскен табыстар сияқты табиғаттың емдік және ерекше қасиеттері үшін, жергілікті жердің тарихи ескерткіштері үшін өзіндік рекреациондық рента болып табылады. Туризмнің тағы бір ерекшелігі сол қызмет пен тауар өндірісіне жұмсалған еңбек оның жасалған жерінде затқа айналады. Бұл кезде тауар тұтынушыға қарай жылжымайтын, керісінше сатып алушы тауардың немесе қызметтің өндірілген жеріне өз келеді, ал бұл капиталдың айналу уақытын қысқартады. Халықаралық туризмнің бұл негізгі сипаттамасы он басқа экспорттық баптармен ерекшелері беретін бірақ қатар жағдайларды тудырады.
Біріншіден сатып алушы саяхатшы тасымалдау шығындарын өзі төлейді. Екіншіден шетел саяхатшыларының сапар кезінде тауарлы мен сувенирлерді сатып алуын қарастырылады. Сыртқы сауданың тиімді формасы ретінде қарастыруға болады. Әр елде бір қатар салалар топтары осы ішкі экспортқа қызмет етеді. Мысалы, Жапонияда шетел саяхатшылары елде өндірілетін радио тауарлары мен видео аппаратураларын, фотоаппараттарын айтарлықтай бөлігін сатып алады. Швейцарияда сағаттар, шоколад, сыр. Францияда иіс сулар мен сән салондарының өнімдері, Италияда аяқ киім мен былғары галантереясының өнімдері, Ұлыбританияда виски және басқаларын сатып алады. Халықаралық туризмге ішкі саудада қалыптасатын операциялардың түрлері тән, атап айтқанда экспорт, импорт, реэкспорт. Бұл операциялардың халықаралық туризмде өз ерекшеліктері бар. Мемлекет арасында саяхат байланыстарының дамуы екі жақты сипатқа ие. Кез келген елге келген шетелдік саяхатшылар санының өсуі елдің валюталық резервін толтыруға үлес қосады. Сонымен қатар қабылдаушы елде жұмсалған валюталық құралдар саяхатшыны шығарған елге импорттың артылуы арқылы қайтып келеді. Мысалы, Бундесбанк, Германияның ФРГ басшылығы, әкімшілік органдарының туристік операциялар бойынша қалыптасқан тапшылықты жою шараларын қабылдамауға шақырды. Олардың пікірінше, ФРГ азаматтарының шетелдік саяхат кезінде жұмсаған шығындарды ел үшін валюталық құралдардың шетке ағылуына білдірілмейді. Бұл валютаның айтарлықтай бөлігі ФРГ-ға қайтып келеді, өйткені оларға ФРГ-да жасалған тауарлар сатып алынады. Басқаша айтқанда, батыс Германияның саяхатшылар өздерге барған елдерге ФРГ мен сауданы дамыту үшін қажетті несие береді. Ал халықаралық туристік айырбасты шектеу сыртқы сауданың тепе-теңдік бұзылуына әкеліп соғуы мүмкін. Халықаралық айырбастан белгілі бір өнімдер мен қызметтер экспортының немесе импортының тиімділігін есептеу өндірістік шығындарды дәстүрлі экспорт нәтижесінде түскен валютада және туристік экспорттан түскен валютада салыстыру негізгі жүргізіледі. Мұндай есептеу туристік экспорттың тиімді екеніне көз жеткізеді. Өйткені бұл жағдайда тауарлар мен қызметтер бөлшек бағамен сатылады, ал дәстүрлік экспортта көтерме сауда бағасы қолданылады. Ол көбінесе әлемдік бағалардан жоғары болады. Осы бірінші дәрісті екінші аптада 11-ші қыркүйек күні келесі сұрақты қарастырамыз. Екінші сұрақ халықаралық туристік нарық тауар ақша экономикалық категория ретінде. Экономикалық категория ретінде халықаралық туристік нарық тауар ақша қатынастарының сферасы болып табылады. Оның ерекшеліктерін келесі қағидалармен көруге болады.
Біріншіден, нарық кешенді сипатта, яғни онда тауарлар мен қызметтердің сұранысы мен ұсынысы бірдей әрекет етеді. Екінші тауарлар мен қызметтерді тұтыну өндіруші елдерге жүзеге асырады. Сауда ішкі нарықтың бөлшек сауда бағасымен жүргізетін болғандықтан туристік сауда саттықты сыртқы сауда операциясының тиімді формасы ретінде қарастыруға болады. Бөлшек сауда бағасының құрамына. Ішкі салықтар да кіреді, ал дәстүрлі тауар экспортында мұндай салықтар алынбайды. Сұраныс субъективті сипатқа ие. Тұтыну формасы ретінде ол тұтынушылардың жеке табыстарының мөлшерімен тікелей пропорционалдық байланыста болады. Халықтың әл уақыты көтерілген сайын сәйкесінше тұрақты өмір сүру жеріндегі және демалыс орындары шығындар арасындағы қатынастар өзгереді. Шығындардың орын алмастыру олардың өзгерісіне әкеледі. Бұл өзгерістің экономикалық маңызы зор. Бүкіл қоғам көлемінде туризм шығындары дамудың белгілі бір деңгейіне жеткен кезде ана айтарлықтай мөлшерге жетеді. Бұл процесс әсіресе экономикалық дамыған елдерде айтқан көрінеді. Туризмдегі ұсыныс өте икемсіз. Оның себебі бұл жерде өндірістік мүмкіндікте анықталған және олар тез өзгерістерге ұшырмайды. Бұл сұраныстың көп бөлігін туристік қызметтер құрайтындай ұсынысты дамыту айтарлықтай күрделі қаржыны қажет етеді. Екіншіден, туристік кәсіпорын қызметінің ерекшелігі сол, ол стратегиялық қол құру мүмкін емес. Осындай қордың болмауы кәсіпорындарын пайда келтірмейтін мезгіліндегі айталықтай жүктемесінің орнын үдеме мезгіліндегі ұсыныспен кеңею есебінен толтыруға мүмкіндік бермейді. Мейманхана самолеттегі бос орындар бүкіл пайда келтірмейтін мезгіл бойы кәсіпорын үшін табыс әкелмейді. Сондықтан туристік потенциалды туристік қызметінің сұранысы мен ұсынысы тек кешенді бағалау ғана туристік шаруашылықтың ағымдық тиімділігін анықтауға және оның ұзақ мерзімді даму болашағын болжауға мүмкіндік береді. Жоғарыда айтылғандай қорыта отырып айтуға болатыны, халықаралық туризмнің қоғам өмірінің әртүрлі жақтарына тигізетін әсері жан жақты және әр қилы. Шетелдік туризмді дамыту, туристік қызметті кеңейту және тереңдету мемлекеттің төлем балансын тұрақтандыруға жағдай жасайды. Ұлттық табыстың өсуіне әкеледі және саяси жағдайдың тұрақталуына ықпал етеді. Сыртқы сауда айырбасын белсендіруге түрткі бола отырып, туризм халықаралық қызметтерді дамытуға сфера қысында елеулі рөл атқарады. Екінші жағынан сыртқы экономикалық қызметтің маңызды жақтарының бірі бола тұра, халықаралық туризм ағымдардың өсуі мемлекеттер арасындағы сыртқы экономикалық байланыстардың
кенеуіне ықпал етеді. Басқа елдердің материалдық игіліктері мен мәдени құндылықтарды жасау тәжірибесін қолдану мүмкіндік беріледі. Соның нәтижесінде сыртқы экономикалық байланыстардың бір түрі ретінде халықаралық туризм маңызды үздік орта бермек. Халықаралық туризмді дамыту саясатының мақсаттары мен қағидаттары туризмді дамытудың мақсаттары. Бірінші, сапасы халықаралық туристік нарығын жағдайында өндіруге, сатуға және бәсекелестікке төтеп беретін өнім өндіруге және сатуға қабілетті рентабельді туризм индустриясын құру жолымен туризмді экономиканың табысы жоғары салаға айландыру. Келесі, республиканың туристік әлеуетін арттыру. Тарихи, мәдени және табиғи рекреациялық ресурстарды сақтау және ұтымды пайдалану. Халықтың барлық жіктерінің туристік ресурстарға қол жеткізу қамтамасыз ету, туристік қызмет көрсетуге және сұранысты барынша қадағаттандыру. Тұрғындардың жұмыспен қамтылуын ынталандыру. Мемлекет және жеке құрылымдардың туризм саласындағы өзара бірлескен іс-қимылының тиімділігін арттыру. Шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту болып табылады. Бұл туризмнің дамытудың мақсаттары. Келесі слайдта жазатын реферат презентациясы жазатын тақырыптары және пайдаланған әдебиеттердің тізімі көрсетілген.